Сәлем, достар! Сіздермен бірге «Дос болайық» бағдарламасы. «Дос болайық» алаңында біз талапты да тапқыр, өнері жалындаған жастардың ерекше қабілетіне куә болып, дарынды балалармен танысам. Менің қолымдағы мына бір текше көпшілікке жақсы таныс. Бұл бас қатырғышты Рубик текшесіз деп таниды. Бір қарағанда оны құрастыру оңай көрінеді. Дегенмен осы текшенің өзі 120 алгоритмге негізделіп құралады екен. Әлбетте, бұны құрау үшін арнайы формула мен жылдамдық керек. Дұрыс айтасың, Аружан. Соңғы кездері осы Рубик текшесіне жастардың қызығушылығы ерекше. Тіпті елімізде бұл техникалық бас қатырғышты құраудан рекорд орнатып жүрген жандарда баршылық. Иә, білемін. Соның бірі Эльдар есімді бала. Біле білсең, ол Рубик текшесін бар жоғы 17 секундтың ішінде жинап бере алады. Шынымен де 17 секунд өте керемет. Дәл солай, бірақ Эльдардың бұдан өзге де жетістіктері көп. Ендеше Эльдар Поповты ортамызға шақырмас бұрын, ол жайлы мына бір бейнематериалға назар аударайық. Эльдар қайсар мінезді алдына мақсат қоя білетін бала. Жасы небәрі 13-те болған мен ересек адамдар сияқты пікір білдіріп, салмақты ой айтады. Бұл оның ерте жастан бойына сіңген қасиеті. Даже когда я вот родился. Негізі анам дүниеге егіз әкелген. Бірақ менің сыңарымды сақтап қалу мүмкін болмады. Менің өзім өте ауыр жағдайда дүниеге келдім. Анашым мен үшін күні-түні дұға жасап, нәтижесінде аман қалдым. Өкпемнің ашылып тыныс алуыма көмектесетін құрылғы арқама, аяқ қолыма зиян келтірген. Дегенмен сана сезіміме зақым келмеген, соған қуанамын. Атакен здоровый. Елдар ешқашанда жасып, қоғамнан алшақтаған емес. Жас баланың күш-жігері көпке үлгі болардай. Қашанда ашық жарқын мінезімен айналасын баурап алатын Елдардың достары да көп. Солардың бірі Ғалия. Менің есімім Ғалия. Жасым онда, 5-ші сыныпқа көштім. Эльдар екеуміздің танысқанымызға 2 жыл болды. Ол өте ақ көңіл, өзгелерге көмектескенді жақсы көреді. Маған онымен ұзақ уақыт әңгімелесіп, сыр бөліскен ұнайды. Мама, я сейчас кубик пособираю, ты пока готов чай. Сабағын кілең 5-ке оқитын Елдар есеп қисапқа жүйрік. Сондықтан болар, математика, химия пәндерін ерекше сүйіп оқиды. Осыдан бірнеше жыл бұрын ол Рубик текшесін 17 секундта жинап, көпшілікті таңғалдырған болатын. Елдар ойын алғанын жүзеге асырмай қоймайды. Ол Рубик текшесін құрауды тез арада меңгеріп алды. Әуелі маған бас қатырғыштардың барлық түрін әкеп берші деп өтінген еді. Өзі солақай болса да Рубик текшесін жинаудағы 120 алгоритмді өзінің қолына ыңғайлы етіп алмастырып алды. Текшенің барлық күрделі түрлерін еркін меңгеріп алған Елдар уақыт өте келе бұл ойын түрінің шарықтау шегіне жеткенін түсініп, Рубик текшесін шетке сырып қояды. Дей тұрғанмен, аталмыш бас қатырғыш алғыр баланың логикалық ойындарға деген құлшынысының артуына үлкен септігін тигізді. Ал енді бүгінгі кейіпкерімізді қошеметпен студия төріне шақырайық. Сәлем, Эльдар! Қош келдіңіз! Ал, Елдар, бағдарламамызға қош келдің. Енді студиямыздағы балақайларға және көрермендерге өзіңді таныстырып өтші. Менің атым Елдар. Жасым 13-те. Алматы қаласындағы номері 82-ші мектепте оқимын. 8-ші сыныпқа көштім. Шахмат ойнағанды және Рубик текшесін құрастырғанды жақсы көремін. Ай, бәрекелді. Жалпы Рубик текшесіне қызығушылық қашан пайда болды? Анам Рубик текшесін сатып алып берді. Сосын мен оны құрастыруды үйрендім. Ал сонда осы жаңағы Рубик текшесін жинау үшін сен бір арнайы формула қолданасың ба? Қандай?
Мысалы, мына алгоритмді батыс деп атайды. Это называется за... Потому что... Батыс деген. Вот, өйткені мына белгі батыс деп аталады. Здесь вот запад. Снивыш. Это последний. Ал мынау соңғы кезең. Үшінші кезеңде мына формула қолданылады. Вот такая. Міне мынау. Сен қарамай осыны жасай аласың. Раньше мог, сейчас я... Бұрын жинай алатынмын. Қазір мен шахмат ойнауға және бағдарламалауға көбірек зейін салып жүрмін. Елімізде Рубик текшесін құраудан республикалық жарыстар ұйымдастырылса, қатысар ма едің? Иә, мен бұрын Рубик текшесін құрастырудан жарысқа қатысқымақ келді. Қазір сайыстар өткізіліп тұрады. Алайда мен оған қатты қызықпайтын болдым. Бұрын сондай жарыстар болған жоқ. Бұрын болған жоқ дейді, дегенмен Елдар мен қатысамын және қатысқымда келеді дейді. Қымбат көрермен, Елдар студиямызға жалғыз келген жоқ, анасымен бірге келіп отыр. Лейла ханым да студиямызда, тағы да қош келдіңіз дейміз. Енді сізді әңгімеге тарта отырайық. Лейла ханым, айта қойыңызшы, енді Елдардың осындай логикалық ойындарға қызығушылығы қалай басталды және қашан басталды? В детстве мы очень машинки нравились. Кішкентай кезінде ойыншық машиналарды ұнататын. Көбінесе әкесеке ойнап отыратын. Өсе келе тарихқа қызығушылығы пайда болды. Математикаға деген құштарлығын мектепке барғанда байқадық. Кейін Рубик текшесіне қызығушылық танытып, сатып алып беруді өтінді. Өз бетімен интернеттен қарап, құрастыруды үйреніп алды. Таймермен жаттығып, сағаттап отыратын еді. Рубик текшесін жинаудан жарысқа қатысуды көп армандады. Бірақ ол кезде сайыстар өткізілмейтін. Кейіннен шахмат ойнауға ықылас артты. Енді ол үшін шахмат өмірінің ең маңызды бөлшегіне айналды десемде болады. Қазір ол шахматтан бірінші разрядқа қол жеткізді. Қай мектепке барса да, мұғалімдері әрдайым мақтап отырады. И везде учителя очень хвалят его за то, что он целеустремлен. Себебі Елдар оқу озаты, өте жауапты, әрі талапты бала. За то, что хорошо учится, старается. Ай, бәрекелді. Сүнменде. Мұндай бас қатырғыштар сабақ үлгіріміне әсер ете ме? У детей с таким, как сказать, диагнозом. Дәргердің айтуы бойынша, бұл дертке шалдыққан балалар кеңістікті дұрыс қабылдай алмайды. Ну, один врач. Вот. И сами... Елдардың Рубик текшесін құрастыруы шахмат ойнында көп көмектесті. Шахмат арқылы оның зейіні де арта түсті. Яғни логикалық ойлау қабілетін дамытты. Шахматпен айналысқанына бар жоғы 10 ай болды. Дегенмен мінез құлқы танымастай өзгеріп кетті. Ынтасы зор. Алдына қойған мақсатына жетуге тырысады. Бұл шахматпен Рубик текшесінің арқасында деп ойлайым. Благодаря и кубику, и шахматам. Достар, маған мынандай ой келді. Осы жерде шағын жарыс ұйымдастырып жіберсек қалай? Ендеше осы студияда отырған біздің балақайлардың арасында жаңағы Рубик текшесі барлар қазір келіп, біз сіздермен және Елдар барлығымыз жарыс ұйымдастырамыз. Жарай ма? Кімде бар? О, бір бала, сенде кубик Рубика да бар, кел. Аға, мұна Рубик текшесімен кел, мұна жерге отыра ғой. Мұна жерге, мұна жерге отыра. Аға, болмаса, аға, отыра ғой. Ал енді өзіңді таныстырып кел. Жасың нешеде, атың кім болады? Менің атым Діннұр, 13 жастамын. Алматы қаласындағы номері 138-ші гимназияда оқимын. Рубик текшесін құрастырып жүргеніме 1 жыл 3 ай болды. Қазір жарысты ұйымдастырмас бұрын, мен сіздерге жаңағы Рубик текшесінің қалай шыққанын айтып берейін. Ал сен, Аружан, на кубик Рубикті, Рубик текшесін балаларға ыңғайластырып бер, шатастырып, өздері жинап алатындай. Бер кубикті. Рубик текшесі, яғни кубик Рубик, венгриялық мүсінші және архитектура оқытушысы Эрне Рубик ойлап тапқан механикалық бас қатырғыш. Ол өз өнертабысын 1974 жылы ғимараттарды жобалау кезінде оқушыларына үш өлшемді түсіндіру үшін ойлап тапқан екен. Студенттерге бұл идея қатты ұнап, автор өзінің керемет ойыншық тапқанын түсінеді.
1980 жылдары Рубик текшесі барлық елдерде жаппай сатылымға шығып, зор сұранысқа ие болады. Оның енді қазір қандай, біздің осы Қазақстанда қандай қызығушылыққа ие болып жатқан өздеріңіз көріп жатсыздар. Ал ендеше дайын болсаңыздар, біз бастайық. Бір, екі, үш! Кеттік! Елдар! Ай, жарайсыңдар, жігіттер, өз басым, Аружан, шынды айтатын болса, мен мына Рубик текшесін апталап, айлап жинайтын едім. Қошемет болсыншы біздің жігіттер. Ай, жарайсыңдар. Енді? Дінмұхамед, сен біздің Элдарға не айта аласың? Элдар, жылайды. Элдар, мен саған сәттілік тілеймін. Немен айналыссаң да, әр дайым жолың болсын. Биік белестерді бағындырып, әлемдік рекордтар орнатуыңа тілектесін. Как мировые рекордсмены. Спасибо. Рахмет. Вот. Рахмет, рахмет саған. Жүрмір, бізде саған барлық жақсылықты тілейміз, өнерің өрге жүрсін. Енді өздеріңіз байқағандай, бүгін бізде достық жеңді. Дұрыс қой? Достық жеңді. Ай, бәрекелді. Жүрмір, саған көп-көп рахмет, өз орныңа бара қой. Бүгін біздің мына студиямызда тағы да біздің ерекше қонағымыз бар екен. Ол осындай кубик Рубик, Рубик текшесінен жарыстар ұйымдастырушысы. Қошеметтеріңіз болсын. Артур Жүсіпов мырза студиямызға келіп отыр екен. Қош келдіңіз. На самом деле, я хотел выразить... Мен Елдар мен оның анасына тамсаны отырмын. Қайсар жан екенсіздер. Өмірдің барлық соққысына төтеп беріп, Елдар секілді өмірге құштар баланы тәрбиелеу бәрінің қолынан келе бермейді. Сіздің осы ерлігіңізге тағзым еткім келеді. Соңғы жылдары Қазақстанда спидкубинг, яғни Рубик текшесін жылдам жинау көпшіліктің сұранысына ие болып келеді. Жақында Алматыда бейресми жарыс ұйымдастырдық. Сайыс барысында Рубик текшесін лезде құрастыратын балалардың өте көп екеніне көзім жетті. Олардың басым бөлігі текшені бір минуттан аз уақыт ішінде жинай алады екен. 8 бен 12 жас аралығындағы балалардың орта көрсеткіші 30 секундты құрады. Ең үздік нәтиже 11 секунд деп тіркелді. Балалардың дұрыс техниканы қолдана алатынын көріп отырмын. Екеуінің де ойлау қабілеті жоғары деңгейде. Яғни олар Рубик текшесін дәл құрастыру тәсілін меңгерген. Егер балалар әрі қарай жаттығатын болса, әлемдік деңгейге жете алады деп ойлаймын. Қаншалықты жиі ұйымдастырылады бұл сайыстар? В среднем... Соңғы 2 жылдың ішінде Қазақстанда әлемдік деңгейдегі чемпионат жылына 2-3 рет өткізіледі. Ал енді мынау жас аралығы қанша болу керек қатысушылардың? Там не... Қатысушыларға жас көрсеткішіне байланысты шектеулер қойылмайды. Текшені кез келген жастағы адам құрастырып үйрене алады. Любом возрасте и минимальных требований по возрасту абсолютно нет. Дегенмен кішкентай балалар оны тезірек меңгеріп, жылдамырақ үйренетінін байқады. Тез схватывают и быстрее учатся. Бәрекелді. Ал енді осындай Рубик текшесінен жарыстарымыз Қазақстанда болашақта ауқымды болады дегенге біз сенімдіміз. Рахмет. Ал дәл қазір арнайы әзірленген бейне материалға кезек береміз. Бүгінде Елдар уақытының басым бөлігін шахмат ойынына арнайды. Шамамен осыдан бір жыл бұрын жас жеткіншектің бұл ойын түріне деген ерекше қызығушылығы пайда болады. Анасы Елдарды Жансая Әбдібәлік атындағы шахмат академиясына апарып, білікті мамандардың қолына тапсырады. И вот сейчас шахматы его большое увлечение.
Қазір шахмат ұлымның ең басты қызығушылықтарының бірі. 2017 жылдың 2-ші қарашасынан бастап бұл ойын түрімен айналса бастаған еді. Алғашында 4-ші дәрежені еленсе, араға 2 ай салып, 3-ші және тағы 3 ай өткен соң 2-ші дәрежені қорғап шықты. Қазір 1-ші дәрежені елену үшін турнирге қатысуда. Елдар жоғары нәтижеге бар жоғы 9 айдың ішінде қол жеткізген. Оның шахматтағы жетістіктеріне тек тобындағы достары ғана емес, аға буын ұстаздары да тамсанады. Ашық бала, және өте еңбекқор бала. Сол өзінің еңбекқорлығының арқасында екінші спорттық шахматтан, екінші спорттық разряды бар. Ол деген үлкен жетістік. Елдар жаңа өзінің бойындағы ерекшелігіне қарамай, алдына өте жоғары мақсат қойып, сол мақсатына жету үшін барының күншілігін салады, біз оны көреміз. Патшалар ойына ықыласы ерекше Елдар болашақта әйгілі шахматшы Мангус Карлсон сынды әлем чемпионы болуды армандайды. Ол ойын барысында Каспаров, Карпов сынды тұлғалардың шабуыл түрлерін қолданып қана қоймай, өзіндік үлгі қалыптастыруды көздейді. Шахматтың ережелері өте қатаң. Кейде тым ұзақ ойлануды қажет етеді. Бір ойынға 2,5 сағат уақыт беріледі. Байқамай жасаған бір қателігіңнің өзі сені жеңіліске әкелуі мүмкін. Елдардың осындай сарқылмас күш-жігерінің жеткен әрбір жетістігінің артында әрине анасы тұр. Сәбиін қоғамнан алшақтатпай, қалаған ісімен айналысуға шама шарқы келгенше мүмкіндік беріп отырған ана өзінің қызметтік мансабынан да бас тартып, бар уақытын ұлына арнаған. Анасына да көп рахмет. Мен мамасын көрген сайын мен таң қалам сол кісіге. Қыз болсын. Жаздың ыстығы болсын, баласын көтеріп, осында алып келеді. Мамасы да қолынан келгенше бәр мүмкіндігін жасап жатыр баласы үшін. Елдардың да анасына деген құрмет ерекше. Ол аяулы жанның қас қабағына қарабақ, әр сөзін айтқызбай ұғады. Ана көңіліне қаяу түсірмеуге тырысады. Жалпы, бұл отбасы ана мен бала арасындағы шетсіз, шексіз махаббаттың айқын үлгісі. Осы сюжетке қарап, Елдардың шахматқа таласы бар екенін байқадық. Ендеше шахмат ойынның қыр-сырын нақтырақ білу үшін ортамызға осы саланың маманы Мейіржан Жұматаевты шақыруға рұқсат етіңіздер. Мейіржан мырза, шахмат ойынының балалардың ойлау қабілетін арттырудағы маңызы қандай? Шахмат ойыны бұл керемет ойын. Патшалар ойыны деп білеміз. Біріншіден мен шахмат ойынның жалпы пайдасын атап өткім келіп отыр. Ол әрине ойлануға, асықпауға, шешім қабылдауға, оның ішінде әрине дұрыс шешім қабылдауға, жоспар құруға, қарсыласты сыйлауға үйретеді. Ал шахмат ойынның адамның жаңа ойлау қабілетін қаншалықты арттырады деген сұраққа көптеген елдерде мамандар арнайы ғылыми зерттеулер жүргізген болатын. Нәтижесінде әсіресе балалардың ойлау қабілетін жақсартуда үлесі өте зор екені дәлелденіп отыр. Және осы шахмат ойыны болашақта барлық елдерде шахмат мектеп программасына сабақ ретінде қосылу керек деген шешім қабылданып отыр. Біздің Елдар бар жоғы 9 айдың ішінде 1-ші дәрежелі шахматшы болды. Ал енді қарапайым балаға сондай дәрежеге жету үшін қанша уақыт керек? Елдар бүгін бәрімізді таңғалдырып отыр. Тек қана кубик Рубикті жинап қана ойма. Шахматтан 1-ші дәрежені бағындырып отыр екен. Өз басым таңғалып отырым. Неге десеңіздер, өйткен 1-ші дәрежені бағындыру көп баларға 3-4 жылға 3-4 жыл уақыттары кетіп жатады. Ал Елдар болса 9 айдың ішінде 1-ші дәрежені алып отыр. Өте мықты нәтиже. Енді
жаңағы бейнероликті айтып жатыр, Шансая академиясына барады екен, Шансая сияқты чемпион болуына тілектеспін. Рахмет, алмын. Ал енді мына мүмкіндіктері шектеулі жандарға арналған осы республикалық сайыстар бізде өтіп тұра ма? Иә, әрине, қазіргі таңда көптеген жарыстар ұйымдастырылып тұрады. Біз балаларды енді мүмкіндігі шектеулі деп әрине бөлмейміз. Барлығы бір жарысқа қатыса береді, және ондай жарыстар өте көп, ересектер арасында және жасөспірімдер арасында. Эльдар, енді біздің отандық шахматшылардың арасында саған кім ұнайды? Жансая Абдымалик. Маған Жансая Абдымалик ұнайды. Мен Б тобында болғанда ол сабаққа жиі келіп тұратын. Әр қашан жылы жүзмен амандасады. Өзін мүлде жұлдыз санамайды. Ол гроссмейстер. 5 жасынан бастап шахматпен айналысады. Қазір жасы 18-де. 20 жасқа дейінгі қыздар арасында әлем чемпионы атағына ие болды. Алматыда өткен турнирде Карповтың өзін жеңген. Студиямызға келген бүлдіршіндердің арасында Эльдарды қолдап келгендер де бар екен. Енді соларға микрофонды беріп, жылы лебіздеріне құлақ түрелік. Менің атым Дәмелі, мен 10 жастамын. Мен 159-шы гимназияда оқимын. Менің Эльдарға сұрағым бар. Эльдар, сен қалай осындай үлкен жетістіктерге жетіп отырсың? Менің арманым әлем чемпионы атану. Сол арманыма жету үшін ерінбей еңбек етуге дайынмын. Қандай керемет арман. Тағы бір сұрақ бар бізде. Меня зовут Инкар. Менің атым Инкар, жасым онда. Елдар, саған формулаларды жаттау қиын емес пе? Жоқ, қиын емес. Я бы хотела бы тебе пожелать удачи, чтобы... Армандарым орындалсын, сәттілік тілеймін. Барлық бастамаларыңа қолдау көрсетіп отырған анаңа алғыс айтқым келеді. Айса, все для тебя делает. Рахмет. Ай, бәрекелді, бүгінге сұрағымыз таусылар емес. Кімнен бас, тағы да кімге береміз сұрақ? Кім бар? Кім қояды сұрағын? Бәрекелді. Есімің жасың қаншада? Менің атым Інжу, мен 9 жастамын. Елдар, саған шахматты ең алғаш кім үйретті? Шахматты маған тәтем сыйлады. Алғашында шахмат ойнауды әкем үйретті. Сол кезде ұстазым шахматпен кәсіби түрде айналысуды ұсынды. Мен шахматтың негізін интернет арқылы үйрендім. Әкем маған көп көмектесті. Кейін үйірмеге бара бастадым. Алайда алғашқы ұстазым көңілімнен шықпағандықтан шахматқа деген қызығушылығымды жоғалтып алдым. Содан соң спидкубингпен әуестене бастадым. Бір күні әпкем менен шахмат үйретуімді өтінді. Сол кезде өзімнің де құштарлығым қайта оянды. Интернеттен қазіргі бапкерім Олег Василийұлын тауып алдым. Ол өте мықты ұстаз. Бар білгенін шәкірттеріне аянбай үйретеді. Бірте-бірте мен де оның деңгейіне жетемін деп сенемін. Құрметті көрермен, дос болайық бағдарламасының алаңына бүгін Эльдардың жан досы келіп отыр екен. Құрмет қошеметпен қарсы алайық. Ғалия есімді аруымыз. Келі ғой. Ғалия, қош келдің. Сен Эльдарды қаншалықты жақсы танисын. Эльдар жалпы қандай бала? Ол өте мерімді. Мұратына жету үшін ерінбей, еңбек етуден шаршамайды. Алдына қойған мақсатына жетпейтін байды. Будет все время достигать это. Мы вот примерно... Елдармен дос болғаныма 2 жыл болды. Екеуміз көп әңгімелесеміз. Разговаривать. Денішісіп көрген емеспіз. Мы... любим...
Да. Бізге достарымыз бен қыдырғанын айт. Что? Достарын көп болған жақсы ғой. Да, с тобой. Эльдар, Эльдар, ал Ғалия жайлы сен не айтасың? Ол өте жақсы адам. Дегенмен, мінезі баршылық. Ого, мінезі бар. Мейірімді. Еще. Она еще красивая. Әрі сүйкімді. Ай, бәрекелді. Аружан, студиямызға Эльдардың әкесі де келіп отыр екен. Көке, енді өзіңізге де кезекті берсек. Ну, в нашей семье получается так, что Эльдар стар. Эльдар біздің отбасымыздың үлкені. Ал мен үйдің кішісімін. Ол маған кеңес беріп, түсінбеген сұрақтарымның мән-мағынасын ұғындырып отырады. Все раскладывает по полочкам, и мне становится легче. Тағы да не айталамын? Әрине, өте ақылды бала. Әрине, конечно. Эльдарға сондай жақсы тәрбие бергеніңізге көп рахмет. Алғысымыз шексіз. Я, Эльдар, енді бүгін сені тек қана осы студияға қонақтар ғана емес, бүкіл Қазақстан көріп отыр. Енді барлығы да сенімен мақтанатын болады. Барлығы да сенімен дос болғысы келетіне біздің ешқандай күмәніміз жоқ. Студиямызға қонақ болып, теле жүргізуші Алена Петрова келді. Аружан, сізге, Балапан арнасының ұжымына, осында шақырғандарыңыз үшін алғыс айтам. Мұндай жобалар бізге шабыт сыйлайды. Дос болуға үйрететін, дос болайық бағдарламасы арқылы балалар достықтың қаншалықты маңызды екенін түсінеді. Сіздерге қарап, ел жіреп отырым. Елдар, жарайсың. Жүргізушілер айтып кеткенде, мен де Рубик текшесін апталап жинай алмаушы едім. Текшені бірнеше секунд ішінде лезде құрастыралатыңды көріп, сенің ақылды бала екеніңе көзім жетіп отыр. Армандарың орындаларына сенімдімін. Сенің әлем чемпионы атанатыныңа да күмәнім жоқ. Ал біз әрқашан сенің жетістіктеріңе қуанып отырамыз. Достарыңның да әрдайым жаныңнан табылатыны сөзсіз. Өмір жолыңда тек жарқын адамдар кездессін деп тілеймін. Алғысым шексіз. Тебе я аплодирую вашей семье. Спасибо вам большое. Ай, бәрекелді. Эльдар, сен үшін сыйлықтар бар. Мынау Марвин компаниясының атынан сертификат. Және де, мерімділік ерікті қоғамы қайырымдық қорының атынан саған мынандай планшет. Сондай-ақ, дос болайық бағдарламасының атынан мақтау қағазын табыстауға рұқсат ет. Ал енді біздің басты сыйлығымыз, сенің бұрыннан бер армандап келе жатқан шахматқа арналған сағатың. Ал енді осы жерде шапалағымыз қаттыра ұрайық. Ай, бәрекелді. Қымбатты көрермен, алдағы уақытта біз сіздермен еліміздің әр аймағынан Елдар сынды дарынды балалардың өнерімен танысып, өздерін жақын білеміз. Ал әзірге біз сіздермен қоштасамыз. Қош сау болыңыздар. Мейірбан, дос болайық. Бір-бірімізге мейіріммен қарайық. Сау болыңыздар.